Елімізде өтіп жатқан экологиялық акцияда жастар белсенділік танытып отыр. Шымкенттік белсенділер «Таза Қазақстан» жобасы аясында жастармен бірге акциясын ұйымдастырып, өзен көлдердің айналасын көл қоқыстан тазалады. Бұл жолы санитарлық тазалық жұмысы Бадам өзенінің айналасында жалғасты. Қала тазалығы барлық шымкенттікті міндеті. Осылай ұран еткен Шымкент аруы 2023 титулын жеңімпазы Аружан Арыстан белсенділерге қосылып экологиялық акцияға атсалысып жүр. Сахнада сан көрсетіп үйренген ол мұны ар санамайтын айтады. Осы қала тұрғындарының әрбірінің міндеті қаламыздың тазалығын сақтау. Сол себептен бүгін біз өзіміздің достарымызбен осы Бадам өзенінің маңын тазалауға келіп қалдық. Өте көңілді өтетіне сенімдімін. Яғни мен барлық қала тұрғындарын қаламызды таза ұстауға шақырамын. Бізге қосылыңыздар. Тұран ауданының аумағында үш өзен бар. Олардың жағалауында санитарлық жұмыстар үнемі жүргізіліп, демалушылар аймағы ретке келтіріліп тұрады. Бұл жолы игі шараға 50-ге жуық белсенді жас қатысып, санитарлық жұмыс жүргізді. 12 тамыз халықаралық жастар күні мерекесіне орай жастармен бірге атты 10 күндігі жарияланған болатын. Осы бүгін бастамамыз алғашқы тазалық күнімен басталады. Ертеңінде басқа да іс-шаралар өз жалғасын табады. Ашық аспан астында кино көрсетілім, одан кейін бізде жалпы жаңағы түрлі мәдени спорттық іс-шараларымыз болады. Таза Қазақстан жобасы жылдың соңына дейін жалғасатын болады. Жоба аясында түрлі ұйымдар мен мемлекеттік мекемелер экологиялық акция ұйымдастырып, қала тазалығына атсалысып жүр. Нұрлан Пайызов, Амантай Әуелбеков, Мәди Жаппарханов, жаңалықтар.